Құрметті отандастар, өзімнің қателескенімді мойындағым келеді. Бұл митингтер мен протесттер зорлықтан басқа ештеңеге әкелмейді. Келешек митингке қосылайын деп жатқан адамдар, өтінемін, қосылмаңдаршы. Бұл ешқандай жақсылыққа әкелмейді. 2011 жылы Жаңаөзен қаласындағы орын алған сұмдық оқиғаның қайталануы мүмкін. Атап айтсақ, адам өлімі. Бірлік пен сыйластық нығаймайынша жетістікке жетуіміз екі талай. Кезінде ата-бабамыз жоңғарларды даламыздан, жерімізден қуып шыққан сол бірліктің арқасында. Сол бірліктің арқасында біз қазіргі жауымыздан құтылғанымыз мүмкін. Бірақ қазіргі жауымыз о полиция емес. Уважаемые соотечественники, я хочу признаться, что я ошибся. Эти протесты и митинги ни к чему, кроме насилия, не приведут. Люди, которые собираются участвовать в будущих, прошу, не делайте этого. Это ни к чему хорошему не приведет. События, которые произошли в городе Жаңаөзен в 2011 году, а именно стрельба по мирному населению, могут повториться. Пока у нас нету взаимоуважения и единства, мы ничего не добьемся. Ведь именно с помощью единства мы изгнали джунгар из наших степей. И с помощью единства мы изгоним нынешнего врага. А наш нынешний враг – это не полиция.